Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруды енгізу қарсаңында Шығыс Қазақстан облысында 3000-нан астам медицина қызметкерлері оқудан өтті. Тестілеу қорытындысы бойынша олар 80% бал жинады. Бұл аймақтың жаңа жүйені енгізуге дайын екендігін көрсетеді. Жаңа жүйені енгізуге өңірлердің дайындығын қамтамасыз ету үшін жедел өзара іс-қимыл жөніндегі өңірлік штабтың көшпелі кеңесінде атқарылған шаралар мен алда тұрған міндеттер туралы айтылды. Жылдың басынан бастап әлеуметтік медициналық сақтандыру міндетті болды. Дегенмен 1 сәуірге дейін азаматтардың өз мәртебесін анықтауға мүмкіндігі бар. Емделушінің сақтандыруын жұмыс беруші мемлекет немесе өзі қаржыландыратындығы осыған байланысты. Жаңа жүйені енгізудің ағымдағы жағдай туралы өңірлердің міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру енгізуге дайындығын қамтамасыз ету үшін жедел өзара іс-қимыл жөніндегі өңірлік штабтың көшпелі кеңесінде айтылды. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорын оқыту бойынша жұмыс шеңберінде тегін медициналық көмектің кепілдік берілген көлемімен міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру шеңберінде қызметтер пакеттерін нақты бөлі отырып, жаңа жағдайларда жұмыс істеу бойынша бизнес үдерістер әзірленді. Соңғы каскад оқыту біздің облыста 2019 жылы өткізілді. Барлығы 3544 медицина қызметкер өтті. Оның ішінде орта медицина қызметкерлері 2637, дәрігерлер 769. Біздің барлық медициналық қызметкерлер сынақтан өтті. Бұл жұмыстың нәтижесі өте жоғары болды. Оның нәтижесі 93%. Біздің қызметкерлер 80%-дан астам бал жинады. Жаңа жүйені енгізуге дайындық кезіндегі мәселелердің бірі азаматтардың мәртебесін өзектендіру. Мәселені көптеген азаматтардың бастапқы медициналық санитарлық көмек орталықтарына тіркелулерінің болмауы ұшықтырады. Бүгінгі таңда шамамен 39500 азамат әлі күнге өз мәртебесін белсендірмеген. Медициналық санитарлық көмек емханаларына бекітілмеген азаматтар біздің жұмысымыз. Өкінішке орай, біздің облыстың барлық тұрғындары емханаларға тіркелген жоқ. Бұл ретте біз бірқатар азаматтардың облысымызда тұрмайтынын, көшіп кеткенін білеміз. Бұл бағытта жұмыс жалғасады. Олардың медициналық көмекке жүгінуіне байланысты ел ішінде олардың мәртебесі анықталады және олар тұрғылықты жері бойынша өз емханаларына тіркеледі деп ойлаймын. Әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры төрағасының орынбасары Марат Шоранов жаңа енгізілімнің артықшылықтарын түсіндірудің маңыздылығын атап өтті. Оның бастысы, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру енгізуімен медициналық қызметтер қолжетімді болады. Атап айтқанда, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінде қалпына келтіру, емдік оңалту мәселелеріне көп көңіл бөлінді. Бұл мәселеде қор төрағасының орынбасары Семей тәжірибесін еліміздің басқа өңірлеріне таратуды ұсынды. Сегодня потенциал Восточно-Казахстанской области по второму. Бүгінде Шығыс Қазақстан облысы әлеуеті екінші деңгей бойынша өте жоғары. Біз Семей қаласының бірыңғай болашақ жоспары бойынша сәуір айында 100 орындық үлкен оңалту орталығының құрылысы аяқталатынын білеміз. Өскеменде үлкен оңалту орталығы бар. Онда тәулік бойы оңалтудың екі кезеңі бойынша істейді. Ол 150 орынға дейін кеңейтілді. Отандық денсаулық сақтау тарихында жеке және алғаш рет міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінде паллиативтік көмек көрсету туралы мәселе қойылып отыр. Жалпы сарапшылардың бағалауы бойынша Шығыс өңірде үлкен техникалық жұмыстар, дайындық, ақпараттық түсіндіру жұмыстары, медицина қызметкерлерін оқыту жүргізілді. Жедел жәрдемнен бастап және жоғары технологиялық медициналық көмекпен қоса медициналық көмек көрсетудің әрбір түрі бойынша бизнес үдерістер әзірленді. Тәулік бойы байланыс орталығы 1406 нөмірі бойынша жұмыс істейді. Қордың ендігі міндеті халықпен кері байланыс орнату. Қаңтар айының соңына дейін тұрғындардан келіп түскен ескертулер мен ұсыныстарды қабылдап, өңдеуге арналған арнайы мобильдік қосымша әзірлеу жоспарланып отыр. Гүлназ Қаукен, Елмира Жүрсінбек қызы, Сәуле Байғалиева, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.